Өңірде төтенше жағдай режимі енгізілгелі 367 тәртіп бұзушылық жасалған. Полиция қызметкерлері күні-түні еріктілермен бірге кезекшілікте, жеті аумақта блокпосттар орнатылған. Бұл бекеттерді арнайы рұқсат қағазы болмаса, көлікпен жүргендер де жаяулап жүргендер де кесіп өте алмайды. Наурыз айының соңынан бері қалада төтенше жағдай режимін өрескел бұзған 55 адам қамауға алынған. 20 ақтөбелікке ескерту беріліп, 107 адамға айыппұл салынған. Тағы 60 қала тұрғынының үстінен әкімшілік іс қозғалып, материал Ақтөбе қаласының мамандандырған әкімшілік сотына жолданған. Блокпосттарда айналып өткен, заңсыз айналып өткен 15 дерек анықталды. Оның ішінде 4 адам қамауға алынды. Екеуіне айыппұл салынды және 9 әкімшілік хаттама сотқа жіберілді. Мысал айта кетсек, 7 сәуір күні 30 жастағы ақтөбелік өзінің үйінде жұмыстастарын жинап қонақ қылған. Осы дерек анықталып, осы азаматтың үстіне Қазақстан Республикасының әкімшілік кодексінің 476 бабына сәйкес әкімшілік хаттама толтырылды. Қазіргі таңда ол хаттама әкімшілік сотқа заңды шешуге шығаруға жіберілді. Ал автокөлік өткізу бекеттерінде 4 жолаушы қамауға алынған. Ақтөбеліктер тәртіп сақшыларына бағынғысы келмеген. Тағы 2 жүргізушіге 10 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынған. Сонымен қатар полиция қызметкерлері көшелер мен әр аудандағы көпқабатты тұрғын жайлар мен жер үйлердің аулаларына патрульдеу жұмыстарын жүргізеді. Әрбір адамды тоқтатып құжаттарын тексеруге құқылы. Қайда не себепті бара жатқандығы сұралады. Төтенше жағдай режимін бұзған кез келген тұлғаға қатысты әкімшілік хаттама толтыруға да міндетті. Полиция департаменті қала тұрғындарын қабылдап жатқан шараларға түсіністікпен қарауыңыз сұраймыз деп сұрайды. Осы іс-шаралардың барлығы инфекцияны таратпаудың алдын алуға бағытталған. Осы атқарып жатқан істердің бәрі қауіпсіздік шараларын сақтап, жеке қорғау құралдарын киіп, ол жаңа маска, медициналық қолғап киіп жүрулеріңізді сұраймыз. Және де үйлерінен себепсіз шықпауыңызды сұраймыз. Жұлдыз Мирханова, Сергей Калашников, Таулік.